Армағайын Алматы арнасында шешім бар бағдарламасы. Адам баласының алуан дүниеге аңсара ұптырады. Өзгенің нәрсесі өңді, өзгенің өмірі мәнді секілді көрінеді. Сондықтан соған жете алмаса, жаны тоналғандай жүдейді. Ал алмаса, ары тоналғандай азап шегеді. Ары қарай көретіндеріңіз. Шығара алама мен инвалидімді. Шығара алмаймын. Енді осы бір күн өмір сүрсеңдер. Енді осы дәрімді алып ішетін ақша жоқ менде. Қағаз толтыратсам, бір кісі айғайлап естіп кеткен, өмірден түңіліп кеткенді бақырып атыр. Ми нерв жүйесі жақсылыққа қарай тартты. Осынау арпалысқа толы өмірді кеше жүріп, кейде өмірдегі ең маңызды нәрсенің не екенін ұмытып қалады. Ал өмірдегі ең қымбат, ең маңызды, ең құнды нәрсе өмірдің өзі, әркімнің өз өмірі. Бір күндік жарық сәуле, бір жұтым ауа, сенің өмірің, сенің байлығың, басыңдағы тәжің, астыңдағы тағың. Ендеше неге кей адамдар одан қашып кеткісі келеді? Сюжет көрейікші. Бұл дүниені оны мен дұшпаным әтілемейм. Қатты ауырдым, ол өкірді да үлкен ұлым марқым болды. Осы бір қатты үлкен бір стресс пекен, білмейм енді. 16 жылы жаздың күні. Бір летіне тұрған тоққа түсейін дедім. Екінші рет асылап жатқан жерден тағы сол кіші бола мінекі қазір. Арқасында мен сендерге жетіп отырым қазір. А бір жағынан есің жиылып қараған кезде осылардың қызығына қарап, ары қарай талпынып өмір сүргім келеді. А бірақ бір күн өмір сүрсең де, қазір менің ішкені мен бұлардан ештеңке сұрай алмаймын, ана балалар шағалары тұрған кезде. Ең болмаса сол елдің алып жатқан инвалидісі алып, өзіммен өзім кететін отыратын болсам, мен бұларға жалынбас едім. Ел ұқсап немерелерімді магазинге апарып, қолымда бірден күстет алмағаннан кейін, мен өзімді қазір адам деп есептеп отырған жоқпын. Сондай дүниелер келді басқа. Енді қазір ондай екі рет попытка жасағаннан кейін, суицидқа тірі қалғаннан кейін, кім біледі мен қанша өстіп өмір сүретінімді. Қазір енді ондай ой жоқ менде. Алғаш кейіпкеріміз Бақытжан Шалымбаев ағамызды ортамызға шақырайық. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз аға. Келіңіз, төрге жайғасыңыз. Біраз мән-жайды аңғардық. Мына сіз, аға, Чернобыль атом электр станциясының жаңа зардабын жоюға қатысқан екенсіз ғой. Ол кезде сонда әскерде ме едіңіз? Жоқ. Енді? Партизан қалып кетті ғой бізді. Ол кезде 3 балам бар болатын мен. Иә. Кімде 2-3 бала бар, соларды алып кетті. Сіз ол кезде әскерге барып келіп алған жігіт пе едіңіз? Барып алған жігіт болатынмын мен. Қазір Қазақстаннан 36 мың адам барды ғой. Иә. Сверхслужащие бар, басқасы бар. Декабрьде бардым, марттың бір күні келіп түстім мен самолетпен ұшып. Сон келгеннен кейін алаңсыз жұмысыма шығып кеттім. Бірақ біз ана жақтан барғанда осылай отырып ұйықтадық. Бір апта. Ұйықтай алмайсың, жата алмайсың. Оны келгеннен кейін елеген жоқпын, жаспын ғой ол кезде. Содан әйел қыңқылдай бастады. Ана елдер барып, ананы алып жатыр екен, мынаны алып жатыр екен. Жақ санатор неге анау военный госпиталға барып жатыр екен. Ей, мен инвалидті өлтіремін жүрсің ба? Аяқ қолым сау. Көшедегі отырған аяқ қолы жоқтардың нәсібесіне жармасам ба дедім. Я жассыз, денсаулығыңызда ешқандай бір өзгеріс болмады ғой енді? Өзгеріс болып жүрді, жөтел. Жөтел қалып қалды сояқтан. А кейіннен уже 11 жылы шыдай алмадым. Содан елдерден сұрастырып жүріп, сол кезде ана Кавлукпаның бойында военный госпиталды бірінші рет барып түстім мен соған. Иә. Енді осы уақытқа дейін жатып жүрмін жыл сайын. Мен қазір жұмыссыз қалдым. Кім алады сені екі күннің бірінде ауыратын адамды? Бір сұраққа жауап таба алмай жүрмін. Шығара ала ма мен инвалидімді? Шығара алмай ма? Ең болса бір күн өмір сүрсем де, ең болса дәрімді алып ішетін ақша жоқ менде қазір. 16500 теңге компенсация төлейді. Одан басқа түк көріп отырған жоқпын мен. А бірақ қазір екі балам бар, екеуінің екі-екіден балалары бар. Соңғы кезде вообще ештеңке сұрамайтын да болдым, оларға айтпайтын да болдым. Бір күніп бір қараңғы комнатам бар, жатып алам, болды. Осы Чернобыль зардабын жоюға қатысқандар Қазақстанда
Өздеріңіз бір жиналып, сондай бір үйім ешнәрсе жоқ па? Үйім бар. Одан сұрасам, ойба қазір түгіл атқаз беріп атар, анамынау дейді. Содан мен өзім жүгірдім. Жауап ала алмадым мен. Бармаған жерім жоқ. Мен 16 жылы бір күнде екі рет суицид жасадым. Яй кетейін балаларына масыл болғанша деп. Сол ардагерлер шамамен қаншадан бар? Сол Чернобыль зардабын жойып қарсы. 36 мың болған. 36 мың. 4,5 мың қалды деді ол қазір. Сіздерді арнайы бір жыл сайын тексеріп тұрмайды. Тексергенде жағы байыны госпиталь бар еді, оны да жауып тастапты ғой. Әне күні жаным қиналып кеткеннен кейін мына бопта осы жерде тұрмын мен. Сол жерге барсам, страховканы төлемепсіз, сіз деген ешкім қарамайды. Жаным қиналғанда дейсіз, қай жеріңіз ауырады аға? Менің мына басым қоймайды ауыру. Бас сырқылдайды. Сол жақтан келгелі осындай пайда болды ма? Келгелі ауырып жүрді, кейіннен өзі жатып қалдым ғой. Соңғы мына аяқ қолдың бәрі сырқырағанда жанымды қоярға жер таппай кетесің. Наркомандарды көріп едім мен, есіктен төрге дейін домалап жатқан. Тура сол болып қаламын мен сырқыраған кезде. Мына біздің журналист қыздарымыз мынау сіздің денсаулығыңызды қаратып беру жағынан өтініштеріңізді қарап жатыр. Бұйырса мына денсаулығыңыздың барлығын қаратып береді аға. 2 миллион халқы бар үлкен қалада жалғыз қақпағандай болдым мен. Көрдіңіз ба? Түнек тас қараңғы жан-жағымның бәрі. Сюжетті айтып кеттіңіз, тоққа түскім келді деп. Бір рет тоққа түстім, екінші рет жіпті алып асылайын деп тұрған жерімнен нетті. Тоғын ұрмайды екен ол, өтірген ол. Екшеген тығып қалып, өзімді лақтыр жібердім мына жаққа. Одан кейін жүріп жүрдім, ойбай не істеп жатсың папатай ау деп келіп. Одан кейін жүріп жүрдім да сарайға қалай барғанын білмеймін. Соны жіпті алып жатқан кезімде аңдып жүріп сөйттім артымнан. Содан сүйрелеп әкеліп үйге жатқызды, отырды табылдырықтың алдында. Үйден шығармайды. Енді сонда не үшін мүгедектікке шығармаймыз дейді? Сонда денсаулығыңызда ешқандай кінәрат жоқ деп отыр ма? Футболитет, анағам бар. Бармаған жерім жоқ. Бүкіл Алматының жай орылып шыққан шығармын. Бар деген жерлеріне бар. Аға, Сағым Көппайқызын шақырып отырмыз. Сізбен көбінесе жұмыс істеп жүр екен. Иә. Бұл кісі туралы не айтасыз? Ең бірінші сол жерден қарсы алған осы кісі болды. Мен ана терапевтпен айқайласып жатыр едім. Аға маған келіңізші, жүріңізші, жүріңізші дейді. Бірінші рет көрдім сол кезде психологты. Әйтпесе оны психологқа жіберген де жоқ қой олар. Иә. Осы кісінің арқасында мен тағы да есімді жинадым. Көмегі тиді ғой, көмегі болды ғой бұл кісінің жаңағы. Иә, сөзбен ақ көмектесті маған. Қош келдіңіз. Я поликлиника Вовта. Мен 2018 жылы психолог болып жұмысқа кірген болатынмын. Жаңадан өзім жаз айында кірген болатынмын. Менің ең бірінші суицид клиентім осы Бақытжан аға болды. Қағаз толтырып жатсам, бір кісі айғайлап естіп кеткен, өмірден түңіліп кеткен енді бақырып отыр. Атып шығып қарасам, Бақытжан ағам. Бетіне қарап күлдім да, сәлеметсіз аға деп қарап көрсем, бетіме қарады. Ты кто такая деген сияқты бүйтіп қарайды. Сәлеметсіз бе деп қояды. Аға не жағдай, жүріңізші сөйлесейік деп. Мен психологпын деп, уақытым бәрін күніне сәйкестендіріп белгілеп, бар тәжірибемді салып, сізбен жұмыс жасаймын дедім. Ары қарай коррекциялық жұмыстарды да жасадық, тестті де өткіздік, иә аға. Көріп тұрмын, бұл кісі депрессияға түсіп кеткен. Күші рет приемда болды, одан кейін мен как раз сол кездерде жұмыстан шығып кеттім. Бірақ ағаға айттым, аға мен жұмыстан кетіп жатырмын. Сонда да контактта боламыз. Мен қазірден бастап немен сізбен телефонмен жұмыс жасай беремін дедім. Қиналған кезінде звондайды, Сағым, что-то мен болмаймын, ауырып баратырмын, жаным қиналып баратыр, көмектесші, не істеймін мен, кетіп бара жатырмын дейді. Аға, сіз еркелеп тұрсыз ба деп бастаймын әдейі. Үмітіңізді үзбеңізші, Алладан бір үміт күтіңіз дедім. Өмір бар, осымен тоқтап қалған жоқ, бәрі реттеледі, Алла өзі сәтін салған күні бір реттеледі. Күтіңіз дейім да. Суицид ол сырқат па? Суицид негізі бұл девиантты қылық, сырқат әрине. Өйткені психологический отклонение болып саналады да. А бұл кісіде негізі ана не бар ғой, радиация бар ғой. Чернобыльскадан алған радиация ол уже нейрон клеткаларына әсер ету арқылы бұл кісіні кәдімгідей тежеп жатыр ғой. Еще жан дүниесі уже бұл кісіде камок-камок болып қатып қалған ішінде обидаларын бәрі. Өкпе-реніш. Өкпе-реніші бар осы күнге дейін мен неге ел қатарлы бола алмаймын деген өкпе-реніші бар да. Бұқсы маған келген кезде еще маған айтты, хотя бы психдиспансерге маған направление берші деді. Мен бетіңізге қарап тұрып бере алмаймын дедім, бірінші сөйлесейік, көрейік, полный несін бәрін жасаймын, коррекциялық жұмыстарын бәрін жасаймын, содан кейін барып қарап көремін дедім. Если выявляется, тогда только жіберемін мен сізді дедім. Қарадым, действительно бар екен. Бұқсы направление беріп жібергем, одан бері ешнәрсе қозғалмаған ғой. Ағамыздың отбасымен таныссыз ба?
таныспын, өткен жолы үйіне де барып келдім, тағы да ауырып қалған кезде. Біз Бақытжан ағаның үйіне барған кезде олымен де сұхбаттасып көрген болатынбыз. Сюжет бар екен, көрейікші. Негізі бізден папамызға көмектесеміз, қолдаймыз, немерелерін ойнатқысы келеді, тағы да бір жасын нәрсе алып бергісі келеді, тәтті ойнайтын зат алып бергісі келеді, бірақ та оны бізден қолымыздан ақша алғысы келмейді. Әкенің ішіндегі әке ғой, біз жақсы көреміз әкемізді деген. Сіз енді жаңағы үлкен апатты жойуға қатысып келдіңіз. Немерелеріңіз бар аға қазір енді. Ол өссе, ол енді әрине әкесін бағат, ол деген сол емес пе? Солардың арқасында отырмын. Иә, ондай бір қатты өзіңізді өзіңіз жегідей жейтіндей. Жоқ, мына ауру құртып бара тұрған. Жатық балам, жатық балам. Бізге студиямызға бүгін бас дәрігер Құрманбек Аймолда ағамыз келіп отыр аға. Қош келдіңіз. Радиация мәселесі адам бойындағы. Дәрігер ретінде не айтасыз бұған? Адам әр уақыт өзіне жақсы ой ойлап жүру керек те. Көзбен жақсылығын көрсе, адамның ми нерв жүйесі жақсылыққа қарай тартады. Радиациядан кейін нерв жүйесінде бір кінараттар байқалған болу керек. Медицина жағынан көмектесуге әрине болады. Және иглотерапия тәсілдерімен, точечный лечебный массаж тәсілдерімен канал жолларын ашу керек. Сіздерге барса бола ма ағамыз? Е, қолымыздың келгенше толықтай көмектесіп, Алла бұйырса біз шығарып беруге көмектесеміз. Құрманбек бауырыңыз, үлкен бір орталықты басқарып отырмын шығыс медицина жағынан. Мен бүгін сізге осы тегін ем алуға жолдам алып келдім. Құжаттарыңыз жағынан әлі де мына журналистер назарында болады, көмектеседі аға. Көп рахмет, болашағы аман болсын. Алла шипасын берсін аға. Неге алакөлге бармайсыз? Космонавтар ұшып келіп қонғаннан кейін біздің алакөлге барып тұрып өздерінің радиациясын алып жатады. Соған барсаңыз, оның батпағы да бар алакөлдің. Жаңа балаңыз айтып отыр, мүмкіндігіңіз бар сияқты. Мүмкін болғанда оның екеуінің екеуден төрт баласы бар. Мен сұрамаймын мен олардан, бір тиын да сұрамаймын. Өліп бітсем кетермін аз болса. Бір жер үйде тұрады, үш семья тұрады, он адам бір үйде тұрады. Содан кейін жағдайы жоқ болып не істеп отырды, қазір қолқыс қалып отыр, немерелері бар деп айтып отырған сол. Енді бұйырса ағамызға көмектесеміз деп отырмыз ғой. Бұйырса әлі де бұл кісінің жағдайымен айналысатын болады журналистер. Қонақ болып осында имам Серікхан Ахмадиев бауырымыз келіп отыр. Қош келдіңіз. Мынау дінде бұл жағдайға не дейді, қандай пәтуа бар? Аса қамқор ерекше мейірімді Алла тағаланың атымен бастаймыз. Әлбетте Алла тағалалы Раббым адамзатты өте сүйіп жаратты. Барлық табиғат бәрі адамның ыңғайына бейімделіп жаратқан Алла тағала. Бүкіл 18 мың ғаламда ең қадірлі нәрсе не дегенде адамның жаны. Адам маңдайына жазылған жасы біткенінше өмір сүруі ол міндет деп есептелінеді Алла тағаланың алдында. Қасиетті Құран кәрімде бұл мәселе туралы Алла тағала ашық айтқан. Уәлә тақтулу анфусакум деген аяттар келеді. Өздеріңді өз қолдарыңмен өлтірмеңдер дейді Алла тағала ол Раббым. Өйткені бұл өте үлкен күнә, ең үлкен күнәлердің бірі ол өзіне қол салу. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің бір хадисінде айтқан екен. Адам не нәрсемен өзіне қол жұмсайтын болса, қияметтің күні сол азаппен азапталына беретін болады. Сол азап мәңгілік жалғасып кетеді ол, Құдай сақтасын. Не айтасыз, сен бір мотивация берсеңізші? Енді біздің негізгі сіздің сұрағыңыз бойынша, бұндай туралы дінде не дейді деген кезде, Алла тағала айтады, сабырлық қылыңдар. Ақиқатында сабырлық қылу ол жақсылығы есепсіз дейді. Шайтанда діни ұғым бойынша адамға жәрдем береді. Егер бір ой келетін болса, сол ойды ары қарай үдетіп, одан ары қарай өрбіте береді, ол өзін тежеп, өзін тоқтатып, ізгілікке қарай бұрмайынша, ол соның түбіне дейін жетіп кетуі мүмкін. Бұл жерде көп жағдайда ойға байланысты деп ойлаймын. Ойды дұрыстап, ойды ізгілікке бұрып,
мирем, көңіл, внимание дейді ғой жаңағындай. Сондай жақсы қолпаш, сондай нәрселердің өзі, өйткені жаңа апайымызбен кезіккен кезде бір ауыз сөзінің өзіне мен кәдімгідей жақсы болып қалдым дейді. Жүрегім жылып қалды деп отыр. Жүрегім жылып қалды дейді. Соған қараған кезде біраз кішкене көңілде бөлінулер керек сияқты. Рахмет. Әлемде әр секунд сайын бір адам суицидтен көз жұмады екен. Солайша жылына олардың саны 1 миллионға жуықтайды. Өзін өлімге қиятындардың басым бөлігі 15 пен 45 жас аралығындағылар. Осы 15 жасқа дейінгілердің суицид жасауы бойынша Қазақстан әлем бойынша 9-шы орында тұр. Алматы арна шешім бар хабары біз жалғастырамыз. Жасөспірім шағында өз-өзіне қол жұмсамақшы болған қарындасымыз туралы айтқан болатынбыз. Ендеше жағдайдың қалай болғандығын Аружанның өз аузынан естейік. Аружанды шақырайық ортамызға. Аружан, келіңіз. Саламатсыз ба? Аружан, жасыңыз қазір нешеде? Жасым 22-де. Қазір қай салада қызмет етіп жүрсің? Қазір жалпы журналистика, одан бөлек суретші. Қайда оқыдың? Осы Алматы қаласында, IT университетінде. На, ата-анаң, бауырларың бар ғой? Иә, Аллаға шүкір, ата-анам, ата-әжем. Бірге тұрасыңдар, иә? Иә. Енді мына сенің өміріңде де бір өтпелі кезеңдер болған екен. Солай ма? Иә. Мына мектеп қабырғасында оқып жүрген кезде болған сияқты. Өзімнің бала кезінен бірге өскен дос балам, досым, 5-ші сыныпта осындай өзінің үйінде асыл күйінде табылған болатын. Шынды айтсам, балалық кезде енді дамып келе жатқан бала үшін ол психологиялық соққы болды. Алғашқы соққы болды. Кейін мен ауылдық жерде оқып білім алдым ол уақытта. Кейін өзімнің өтінішіммен ата-анамнан жырақ қалаға бағанағыдай үлкен гимназия немесе басқа да бір білім ордаларына барып білім алғым келді. Өзім экзамен тапсырып осылай ата-анадан жырақ өмір сүрдім. Ата-анам жұмыс басты адам болды. Мен немерезінің үлкені болдым, семьяның үлкені болдым да ата-әжемнің қолында өстім. Сондықтан маған ол уақытта ата-анаммен еркін сөйлесу өте қиынға соқты. Мектеп бітіруге жақындап қалған едім. Оқи алмасаң кетесің, адам болмайсың. Иә. Сондай әңгімелер бар. Одан бөлек буллинг дейді ғой школдағы, әзілдеп болса да балалардың айтатыны типа сен семәссің, сен ты некрасивая. Шындығында ол көп нәрсенің бірнеше себептің жиналысы болады. Мені ешкім тауып алған жоқ, немесе ешкім құтқарған жоқ. Мен өзім осознанно жасадым, я саналы түрде жасадым. Саналы түрде резко қорқыныш болады ғой, сондай сезіммен өзім медпунктқа бардым. Кейін естідің, дәрі іштің ба? Жоқ, кесін. А-а. Кейін мектепте психологпен жұмыс жасадым. Бұл жағдайды ата-анаң біле ме, естіді ме? Жоқ. Білмейді. Иә. Ондай тақырыпқа ешқашан әңгіме қозғаған жоқпыз. Қозғамайтын да шығармыз. Жаңағы жағдайдан кейін енді өзің түсіндің бе? Мен жақсы білім алып отырмын, жақсы жерде жұмыс жасаймын. Түрлі адамдармен танысамын, әлем аралаймын, шетелде оқыдым. Жаңа адамдарды кездесесің, сен көрмеген нәрсені көресің, сол кезде ойлайсың. Әлемде осындай нәрсе де болады екен ғой деген ойлар келе бастайды. Сол. Өзіңе сенімділік артты өз-өзіңе, иә? Сенімділік артты, білім алған соң, әлемді аралаған соң. Иә. Жақсы. Бізде қонақта психолог Маржан Елқұлова ханым келіп отыр. Мен қазір тыңдап отырмын. Екі кейіпкердің де көбінде көп депрессияға бір тұңғиыққа түсіп кетіп, өте бір қатты қайғы жағдай болған кезде ғана өздеріне өздері қол жұмсауға ұмтылған екен. Мынау бізде осындай жағдайға түскен кездерде әрине мамандар кездесіп, психологтар кездесіп, тіпті болмасын имамға барып жатса, бұл нұр үстіне нұр. Әріптестеріміздің арасында айтып жатамыз, психиатрдың алдына барып күлгенше, психологтың алдына барып жыла дейміз. Шынтуайтында. Психологқа барлық ішінде қайғы мұңын барып айтуға бастапқысы, ең бірінші қадамың психологпен жүреді. Одан кейінгі психоаналитик, психиатр, психотерапевттермен жұмыс жасауды әлде де болса қолға алу керек.
ағаның мәселесіне келетін болсақ, бұл жерде я психиатриялық көмектер бар. Оған психотроптық медикаменттер керек, өйткені медициналық тілде психотропты медикаменттер арқылы емдеуі керек, успокоительный алу керек, өйткені басында ақау бар, оған да көмек керек қой. Сондықтан бұл жерде жалғыз психолог ешқандай көмек бере алмайды. Мына жерде мына қызға қатысты мен айтар едім, жақсы бір психотерапевт бұл кісімен жұмыс жасаса. Мынандай қобалжу кезінде, қайғы кезінде ішке барып теологтардың да кеңесін алып тұрған өте жақсы болар еді. Не себеп осы жастардың арасында қазір? Өзіңіз мектепке барып, мектеп жасында балалармен дәріс берген кездеріңіз болды ма осы? Қазақстанның көлемінде көптеген жобаларды жүргізіп жатырмыз. Мысал үшін ресурс деген қазір өзімізде бар. Алдыңғы жылы бірнеше сондай жағдайлар толғандаған кезде Алматы облысы бойынша көптеген мәселелерді қарастырдық. Шынтуайтында бұл жерде қоғамда экономикалық тұрғыда мәселе бар. Бірнеше дін аралықта мәселе бар. Оның үстіне мынау отбасындағы әйелдерге деген зорлық-зомбылық, балаға деген зорлық-зомбылық себептер өте көп. Соның бәрінің салдары осындай болып жатады дейсі ғой көбіне. Сондықтан да біз команда болып та жұмыс жасаймыз, ресурс программасымен де жұмыс жасап жатырмыз. Министерство биыл қолдау тауып, енді әрине қазір мынау онлайн режимге оқуға балалар барып жатыр. Мен өзім соттың қабырғасына жұмыс жасап атқаннан кейінде көп байқаймын, мынау онлайн режимде үйде тұрмыстық жағдайда сабақ оқып атқан балаларға қазір өте қатты қиын түсіп жатыр. Тұрмыстық зорлық-зомбылықтың деңгейі де өсіп жатқандығы расында. Психологиялық қысымдар балаларға өте көп. Бізде өзіне қол жұмсағысы келетін, жалпы дағдарыста жүргендерге көмектесетін орталықтар бар екен. Тек көбіміз ол жайлы білмегендіктен қиналғанда қайда барып, не істерімізді білмей қаламыз. Ендеше қазір сол орталықтардың бірі жайлы сюжет көрейікші. Жүзелі сенім телефоны 2005 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр, биыл 15 жыл болды. Қазақстанның кез келген өңірінен хабарласуға болады. Анонимді, конфиденциалды Қазақстанның кез келген өңірінен тәулік бойы тегін психолог мамандарының кеңесін алуға мүмкіндік бар. Күніне егер бізге 50-60 қоңырау келетін болса, соның ішінде 3-4 қоңырау суицид мәселелері бойынша ол үлкен адамдар, ер адамдар, әйел адамдар және балалар, жасөспірімдер. Егер де жылап алғыңыз келсе, жылап алыңыз. Сізді түсініп тұрмын. Қазіргі кезде сізге сабыр сақтау керек. Суицид мәселесіне қатысты кез келген адам міндетті түрде суицид туралы айтады. Яғни сіздің балаңыз, немесе туған туысқаныңыз, немесе жақындарыңыз суицид туралы әңгіме бастаған болса, яғни ол адамның ойында суицид проблемасы болуы мүмкін. Яғни осы өмірден кету мәселесі уже бар. Ойлап жүр. Сол үшін ең біріншісі ол адамдарды отырғыз қойып тыңдау керек. Себебі ол адамдар өзіне көмек алмай жүрген адамдар және тыңдаушы таба алмай жүрген адамдар. Егер балаларды қарастыратын болсақ, бұл жерде ең бірінші отбасы мәселесін қарастыру керек. Себебі отбасында жағдайы жақсы балалар суицидқа сирек жүгінеді басқа адамдар балаларға қарағанда. 150 сенім нөмірі ғой. 150 сенім нөмірі бар, одан басқа да жаңағы телефондар арқылы көмек сұрау ол жағынан да бар. Жаңағыдай бірнеше көмек түрлері бар. Егер де адам соны қажет деп тапса, мынау ішкі жан дүниесінің бір мәселе айта кетерім. Мен енді өзі психотерапиялық жолда бірнеше жыл болды, 19 жыл болды өтіліме. Бірақ көбіне көп мынау біздің адамзат ішкі жан, рухани жан дүниесін танып білмей жатады. Егер де рухани жан дүниенің, мысал үшін Абай Құнанбаев айтқандай, білім күші, ашу күші, құмарлық күші болады. Соның қандай түрлер бар, соның қандай деңгейі бар, соның ортаңғы деңгейі нұрлы ақыл, ыстық қайрат, жылы жүрек арқылы оны рухтандыру, рухқа көңіл бөлу дегенді нағыз шынтуайтында Абай Құнанбаев өз заманында жақсы психолог болған адам ғой, ол кісі соны нақтыландырып айтып кеткен. Сондықтан да қандай да бір жағдай болмасын, білімге ден қойып, осы жағдайдың өзінен шығудың өзі, білімге ден қою арқылы адам өзіне өз көмек бере алады.
Сондықтан да мен айтар кетерім, ең бірінші кеңес берем. Әрбір адам зат баласына, әрбір адамға ішкі жан дүниесін, рухани жан дүниесін, құрылымын біліп, өзін-өзі зерттеп, өзін-өзі тануға ұмтылу. Жақсы айттыңыз. Құрметтеріңіз болсын. Жұбайлар бар, әңгімесі таусылған, ал махаббат таусылмайтын әңгіме дейді Мұхтар Шаханов ақын ағамыз. Тек жұбайлар ғана емес, бүгінде бір-бірімен сөйлеспейтін отбасылар да бар. Ары қарай көретіндеріңіз. Мен алаңдатып, кішкене сөзге ниеті байландырып, мына жанды анапаним, Үмбер атай ақын тартып алдық. Бізде мақсат құтқару болды сол қызды. Егер адамның имандылығы күшейсе, онда тәрбиесі күшейеді. Тәрбиесі күшейсе, онда жаманшылыққа еш уақытта жол бермейді. Балаға деген мейірім толыққанда ата-анасынан берілетін болса, онда ол бала әлеуметтік желіде немесе басқа жақтан жылу, мейірім, махаббат іздеп кетпейді. Алматы арнасында шешім бар хабар біз жалғастырамыз. Әлгінде біз баласы суицидке барғанын айтып, көмек сұраған ана туралы айттық. Біз ол кісіні ұлымен бірге хабарымызға шақырған болатынбыз. Көмек бергіміз келді. Алайда әкесі тағы ұят дегенге салып, студияға жібермеді. Тек телефон арқылы ғана анасымен пікірлестік. Құлақ түрейікші. Менің сіздерге хабарласып отырған себебім, менің 16 жасар ұлым екі рет суицидке барды. Екі рет суицидке барлығына осы компьютер ойынның қатысы бар деп өзім солай ойлаймын. Қазіргі жағдайда компьютерін жинап тастаған, бірақ сол жағдайды көтер алмай екі рет суицидке барды. Түсінбейді, мен айтып көрдім ғой, баланың болашағы үшін, келешек үшін, барайын. Баланы мен жерден жаңағы психологтарға не қылады деп айттым. Мына баламыздан ертең айырылып қаламыз ғой деп сөйлестім мен деген. Сөйтсем бәлесі де жоқ оның бізге. Біз қорқыту үшін істеп отыр ол, жан тәтті өлмейді ол деп. Ол өтірік істеттеп отыр ғой ол. Оныкі просто не показуха деп отыр ғой. Сенбейді ол ондайға. Ол сенетін адам болса, сол кезде баланы келіп бірінші асылып жатқанда келіп жұдырықтап ұрмақшы болып келе жатыр ғой. Өзі қорқып тұрған баланы одан сайын қорқытты. Ол өзі анау жаңағыдай жаман әдетке барып тұрған баланы есіктен шыға сала келіп ұрайын деп келе жатыр кәдімгі жұдырықтап. Мен араша түсіп не қылдым. Ол психолог негенін түсінбейді. Психологты айтсаң жынсың ба дейді. Жынтықанаға бармайсың бұнда дейді. Бұл деген неге барам деп не қылды ғой, таразға болса барайын мақыл деп отыр ғой. Бірақ оның әкесі түсінбейді. Мен де соны ойлап не қыламын, осыны бір направление, бір тура жолға салып жіберу керек деп та. Мен шығындағанмен бұл әкесі алдын кескіс дейді де тұрады жаңағыда. Балам айтып отыр, мама қойшы не қыласың, жібермесе деп не қылып отыр. Тыңдап отырсыздар ғой, иә. Мына баласының өміріне алаңдап, шырылдап жатқан ана ғой. Әкесі сенбейді екен бірақ оған. Баласына сол суицид жасайды дегенге сенбейді. Бірақ Маржан ханым айтыңызшы, осы психиканың бұзылуы, мынау қазіргі технология, озық технологиялар заманында, сол бір белең алып бара жатқан сияқты ма, қалай өзі? Қасындағы ата-анасымен мәмілеге түспей, жора жолдастармен мәмілеге түсе алмай, өзін тұлға ретінде тыңғылықты көрсете алмай жүрген адамның барлығы сол дүниемен алданышықта өмір сүреді. Құмарлық күшінің арта беруі адамның, немесе салғырттық танытуы, немесе өмірге деген көзқарасы, қызығушылық төмендеп кетуі, ол сол мәмілеге келе алмағандықтан жүрген ортасында. Рахмет, мынау журналист Әсел Көкенова ханым келіп отыр. Әсел, мынау жаңағы ананың шырылын естідіңіз ғой. Бұл кейіпкеріміз жөнінде мен айтатыным, отбасында әкенің де ананың да өз орны бар, өзінің рөлі бар. Екеуі де жауапты. Баланы өмірге әкелген соң енді олар балаға дұрыс тәрбие беріп, оның ары қарай өз аяққа тұрып кеткенше көмектесуі керек. Мұның бәрі қарындасымыз айтып отыр, иә? Балаға дұрыс сөйлесе алмаймыз ата-анамызбен деп. Иә, балаға дұрыс көңіл бөлмеуі, ол ертеңгі күні қайғылы жағдайға әкеліп соғуы мүмкін. Суицидке барайын деген адамдар ең алдымен өзіне өзі көмектесуі керек деп ойлаймын. Өзіне өзі көмектесіп, өзі бір досына айтып жағдайын, қоғамнан ешқандай қандай сондай ойы бар екен қоғамға ашық айтып, яғни жан достары бар шығар, ата-анасы бар шығар, көмек сұрау керек. Сайлаубай Тойлыбаев ағамыз ғой.
бағана бір сөйлеп кеттіңіз аға. Келгеніңізге рахмет, қош келдіңіз. Жаңаға көрсетіп атқан дүниелеріңіз өте орынды. Өйткені сол көрсетілген дүниеде неше түрлі пәлені көрсетеді. Ол ертең ана кішкентай жас балаға үлкен әсер етеді. Әсер етеді. Жаңағы өзін өзі қол жұмсаудың өзі содан бар-бар қарай дамитын сияқты. Қай уақытта болсын мына бәкең жаңағы мына қарындасым да айтып отыр ғой. Бұл Алланың берген сіздерге сынағы. Сол сынақтан сүрінбей өтіп өздеріңізге байланысты. Бір күндік сәулені адам баласы дұрыстап өткізсе, ол үлкен бақыт деп ойлаймын мен өзім. Жақсы. Рахмет аға. Адамның ең қымбаты өмірі. Әдетте саналы адамдар мұны түсінеді, сондықтан тәні де жаны да ауырса, тіпті ауырмай тұрып еміз дейді. Демек, суицидке баратындар өмірінің мәнін жоғалтып алған санасы сырқат жандар. Әйтпесе, жалындаған жас арудың көпірден секіруіне не жорық? Қайта көрер жарығы бар екен. Оны қазақтың қос азаматы құтқарып қалған екен. Алматы арнасында шешім бар бағдарламасы біз жалғастырамыз. Жақында ғана бір орын алған оқиға қоғамның есінен шыға қоймаған шығар. Екі полиция қызметкері бір қыздың өмірін сақтап қалған еді. Сол туралы сюжет бар екен. Экранға назар аударыңыздар. Қорқма, қорқма. Тиіспейміз. Не болып қалды? А? Көмектесеміз, айта ғойшы. Бәрі шешіледі, қарындас. Уайымдама, бәрі шешіледі. Айта ғойшы. Ой-ой, тиіспейміз, тиіспейміз, артырамыз, ойындам. Екі бауырымыз студиямызға шақырып отырмыз. Нарбек Оразалиев, Елдос Айдосов бауырларымызды ортамызға шақырайық. Келіңіздер. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Сонда кездейсоқ көріп қалдыңыздар ма? Жоқ, біреу хабар берді ма? Біз кездейсоқ көріп қалдық. Біз өзіміз Абай даңғылына шығайық деп. Өзіміздің аумаққа шығып жүрек дегенбіз. Сол кезде бір кісі біз тоқтатты жол бойынан. Сонан кейін тоқтасақ, осының мостың үстінен ана қыз секірейін деп отыр екен. Сонан айланып бардық. Мен алаңдатып кішкене сөзге ниетіп айландырып, сонан мына жанындағы напарнигім, сон бері қаратай ақырын тартып алдық. Бізде мақсат құтқару болды сол қызды. Кейіннен барып сөйлескен шығарсыздар қызбен? Ол қызбен сөйлеспедік, ол қыз өзі жылап отырды құры. Әрекетін өзін сұрай алмадыңыздар ма? Не үшін барғанын? Жоқ, ондай жауап шыққанда қайтара алмады, тек қана жылады. Оны біз мазалаған да жоқпыз. Ондай кезде ол адам жауап бере алмайды. Соны бөлімшеге апарып тастадық, болды жүр. Арғатай өздері жұмыс жасайды. Біздің жұмыс сол жерден бітті. Енді қызды жаңа тартып алған кім? Ұстап, қолынан шап беріп, сіз ғой, а? Иә, мен тартып алдым. Сол кезде енді қорыққан жоқсыз ба? Қолыңыз ілінбей қалып, мүмкін басқа да бір жағдай жасап кете ма деп? Біраз ойландым, қалай істесем екен, қалай ыңғайлы болады деп. Бір жағынан напарнигім жұмыс істеп, жаңа сөйлесіп, кішкене көңілін аударып, екінші жағынан енді ыңғайлы сәтті. Иә, сәтті қолданып, бері қарай екеміз тартып алдыңыздар. Осындай жағдай өздеріңіздің жұмыс барыстарыңызда, тәжірибелеріңізде бірінші рет кездесіп тұр ма? Бұндай жағдайлар негізі көп болады. Көбінесе енді ішімдік ішіп алғандар болады. Содан кейін мынасы жас өспірімдер. Жас өспірімдер сондай жағдайға барып жатады, иә? Қошеметтеріңіз болсыншы. Мен мына екі жігітке азаматқа бір адамның ғұмырын алып қалғаны үшін Алла разы болсын. Сендерге денсаулықтарыңыз мықты болып, жұмыстарыңыз алға жүре берсін деп тілейміз.
Бірақ бұның екінші жағы халық рухани байыс екен дейміз, біздің айтатымыз. Имандылығы күшейсін. Егер адамның имандылығы күшейсе, онда тәрбиесі күшейді. Тәрбиесі күшейсе, онда жаманшылыққа еш уақытта жол бермейді. Адам кез келген мәселені опаңай шешіп алатын болады. Сондықтан қайсының оң, қайсын теріс екенін тез аңғара алатын деңгейге жетеді деген сияқты. Сондықтан Алла Тағала ол Раббым иеміз, Тәңіріміз біздің елімізге бейбітшілікті нәсіп етсін. Сол бейбіт елде имандылығымызды негізгі ұранымызға алып әрекет етіп, иншалла мамыражай заманның болуын тілеймін мен. Рахмет. Әсел ханым. Онлайн сабақ басталмас бұрын мен балаларыма мүлдем сотка бермеуге ұялы телефон ұстатпауға тырысатынмын. Енді онлайн сабақ басталды. Қазір арғайсына бір-бір телефон алып бердік, сабақ оқыңдар деп. Ал содан кейін егер ол баланы қадағаламаса, ол сабағын қойып қояды да ойынға кірісіп кетеді. Сол себептен бұл жерде атана міндетті түрде қадағалау керек. Атана баланың қай сабақты орындады, қай сабақты орындамады, немесе қандай ойын ойнап жатыр. Ол әлеуметтік желідегі достары кім? Кіммен қалай сөйлесіп жатыр, соның бәрін атана қадағалап отыру керек. Егер балаға деген мейірім толыққанды атанасынан берілетін болса, онда ол бала әлеуметтік желіде немесе басқа жақтан жылу, мейірім, махаббат іздеп кетпейді. Бәрінің келіп тірелетін жері мейірім екен, мейірім, көңіл бөлу, жылу. Мысал, балаларыңызға көңіл бөлу, ағайын туысыңызға көңіл бөлу, жаңа тіпті жаңа ағамызға да, мынау сіз көңіл бөлгендіктен ағамыз қандай керемет көңіл күйде болдым деп жатыр. Аға, енді сізге мына жаңа берілген санаторийге бар керемет емделіп, бала шипасын беріп, бір жақсы емделіп қайтыңыз енді. Ең бастысы бағана сізге жаңа мынау имамды айтып жатыр, мынау бауырыңызды айтып жатыр. Өкпе-ренішті ұмыту керек аға. Өкпе-ренішіңізді ұмытыңыз. Ол журналистер бұйырса, мына ұжымымыздағы шешіп беруге тырысады. Жаңағы құжат мәселесін бағана өзіңіз көтерген. Жаңа мейірім деп айтып отыр ғой. Мейірім қазіргі кезде мен енді өзім былай байқауымда мейірім жоқ емес. Ата-аналар, жасатылар әсіресе балаларына мейірімді беріп жатыр. Бермей жатыр деп айтуға болмайды. Жақсы мейірім беріп жатыр. Бірақ та тәрбие жағы осал болып тұр да. Көрдіңіз бе? Мейірім береді, оның көңілінің қалауының бәрін орындап қуантқысы келеді. Бірақ оны шектеу сияқты, немесе жақсылыққа қарай жүзін бұру сияқты жақтары кішкене кемшілікте болып отырған сияқты бізде. Көп жағдайда осы тұсты бір кішкене реттесе, әйтпесе жас ата-аналар балаларына деген мейірімі өте үлкен. Тіпті өздерінің ешкімге ұрыс қызбайды, ешкімге бір жаңа көңіл күйінің түсуіне жол бергізбейді. Бірақ өзі сүйтеді де сол көп мейірімді орынсыз қолданып кеткендіктен баласын шектен шығарып, өзін тыңдамайтын, керісінше қоғамға бір жанашымайтын, өзімшіл эгоист дейді ғой. Сол сияқты бір басқадай жағына қарай бұрылып кетіп жатқан сияқты жағдайы басымырақ болып жатқан сияқты менің көзқарасым. Сондықтан соны естіп отырғаннан кейін бір пікірімді білдіріп жіберейін. Жақсы, жақсы. Өз заманында Абай Құнанбаев айтып кеткен екен. Ақыл мен жан, мен өзім, тән менікі. Мені мен менікінің мағынасы екі. Менікі өлмекке тағдыр жоқ әуел бастан. Мен өлмесін осыған бекі деген. Сондағы біздің ішіміздегі мен деген психологияда концепция дейміз, меніміз ортаймасын, тапжылмасын, сарқылмасын. Біздің меніміздің қаншалықты рухани бай болғандығына қоғам көбірек көңіл бөлгеніміз дұрыс. Осыған мемлекет тарапынан да, ағай отының жағдайына сияқты мемлекеттің тарапынан да көп деген көмек көрсетіп болып жатса, тіпті нұр үстіне нұр болар еді. Қошеметтеріңіз болсын. Әрбір адам әлемге керек, сен керексің. Ата-анаңа, бауырларыңа, балаларыңа, туған туысқа, досқа, қоғамға, мемлекетке керексің. Сен қымбатсың. Сені жақсы көретін, өзің жақсы көретін адамдарыңа қандай да бір қиындық, мейлі қандай қайғы, тіпті қасірет бола қойсын. Біреуің сөзі, пікірі маңызды емес.
оның бәрінен бұрын сен маңыздысың, сенің өмірің маңызды. Бәрінде шешім бар, аман сау болайық.